Нұр-Сұлтан қаласы бойынша дін зерттеу орталығы бірнеше жылдан бері жұмыс жасап келе жатыр. Өйткені мынау Қазақстан Республикасы бойынша жалпы үлкен бір бағдарламалар құрылды. 2013-2017 жылдарға арналған, одан кейін 2018-2022 жылдарға арналған осы бағдарламалардың, яғни ақпараттық түсіндіру жұмысының бағытында негізгі жүргізетін функциясының бірі осындай дін мәселелерін зерттеу орталықтарының қызметінде барлық Қазақстан бойынша. Сол себептен осындай бағдарламалардың алдын алуда осы мекемелер құрылып жұмыс жасап жатыр. 2014 жылдардан, 15 жылдардан бастап мұндай мекемелер ашылып бастады. Бұл мекеменің мақсаты неде? Бұл мекеменің мақсаты, жаңа әлгінде айтып өткендей, діни экстремизмнің алдын алу, терроризм алдын алу, жалпы халыққа ақпараттық түсіндіру жұмысын жүргізу. Бұл жерде, яғни айтуға болады, діни оңалту жұмыстарымен де атқарылады. Және ғылыми зерттеу, талдаулар жасау, одан кейін мына әлеуметтік эксперименттер жасау, әлеуметтік зерттеулер жүргізу, соған сәйкесінше сол зерттеулердің нәтижесі бойынша, қорытындысы бойынша келер жылдарға сол жоспарға сәйкес жоспарлар жасау. Негізгі бағыт осы. Бұл мекемеде кімдер жұмыс жасайды? Бұл жерде әлеуметтанушылар, психологтар, теологтар, дінтанушылар деген секілді мамандар жұмыс жасайды. Сол мамандардың орны ол ерекше деп айтуға болады. Өйткені алдын алу бағытында және оңалту, бейімдеу, қоғамға қайта бейімдеу, қазір мынау жусан операциясын айтуға болады мысалы. Сондай секілді адамдармен жұмыс жасайтын осы психологтармен қатар теологтардың орны айрықша. Жалпы бір қағида бар. Туындаған мәселені сол туындаған мәселенің қағидасы бойынша өзіне қайтару дейді. Яғни діни мәселеде туындаған проблема, ол діни экстремизм бола ма, діни әлеуметтік басқа да бір проблема болуы мүмкін, ол мәселеде сол саладан маманданған маман кері оған жауап беріп, қалыпты күйге түсіре алады. Сол себептен мынау алдын алу бағытында бірінші, одан кейін оңалту бағытында теологтар жұмыс жасайды. Жусан операциясы Қазақстан Республикасының адам құқықтарын қорғау деген мәселедегі ең бір оңтайлы ұтымды шешім бола білді деп айта аламын. 2019 жылы бұл операция жылдың басында жүргізілді. Елбасымыздың салиқалы саясаты, одан кейін Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жалғастыруымен бірнеше кезеңдерін этаптардан өтті, ұйымдастырылып. Нәтижесінде Нұр-Сұлтан қаласы бойынша қазіргі таңда келген 7-8 әйел азаматша бар. Сол әйелдермен тығыз қарым-қатынаста жұмыс жасап жатырмыз. Ол жерде тек қана теологиялық емес, жалпы әлеуметтік бағытта. Оңай емес. Мысалы, адам қиналады, аурудан қиналуы мүмкін, отбасының ажырасқанынан психологиялық күйзеліспен қиналуы мүмкін, басқа да достардан айырылып қиналуы мүмкін. А бұл жердегі қиналыс жанның қиналысы, бұл азаматшалардағы қан көрген, соғыстың ортасында қызу қанды сондай жерден шыққан адамдардың жанымен сол жанын түсінісіп, теологиялық тұрғыда, психологиялық тұрғыда, әлеуметтік тұрғыда соларды қоғамға бейімдеу деген үлкен бір міндет тұр мемлекеттің алдында. Басында әрине өте қиын бір жағдайда болды олар. Психологиялық тұрғыда өте шошып қалған. Әр нәрсеге үркіп қарайды, әр нәрседен қорқып қарайды. Балалардың өзінде көзінде бір қорқыныш бар, бір тербеліс бар. Ал қазір Құдайға шүкір, міне бізге балаларымен келеді, балаларын бірге демалу орталықтарында жаңағы жазғылы нелерге барып ойнатып жатырмыз. Еркін сөйлеседі, еркін мәселесін ашық ортаға қояды, еркін өзінің қажеттілігін ашық бұл айтқанда өзінің талап тілектерін айтып жатыр. Сондықтан да біраз бір жетістіктерді мемлекет жасай алды деген ойдамын. Қоғамның ұдайы біз пікірін зерттеп отырамыз. Қоғамның пікірі қалай? Жусан туралы не айтады олар? Қоғам екіге жарылды басында. Бұларды алып келу қаншалықты дұрыс немесе бұрыс деген. Адам ол жаннан жаралған, тәннен жаралған, мейірімділік бар, сезім бар. Сол себептен сіздің жалғыз үкілеген ұлыңыз солай болса, сіз қалар ма едіңіз қайтып келген? Немесе сіздің жалғыз үкілеген қызыңыз солай кетіп қалып келуін қалар ма едіңіз? Өйткені сондай тағдыр бар бұл жусанның ішінде. Мені бағады, мені қағады деген жалғыз ғана қызы немесе ұлы солай кетіп болған, не өлісі жоқ, не тірісінен хат хабар жоқ, ананың сағынышын, ананың махаббатын елестетіңіз, сіз қалай қабылдайсыз? Сол кезде адамның пікірі сәл болса да ойланады. Қазақстан зайырлы мемлекет, ата заңымыз жоғары күшке ие. Ата заңымыздың бірінші бабында айтылғандай, мемлекеттің басты байлығы адам және оның өмірі дейді мәселен. Сол кезде қараңыз, шетелдегі біздің отандастарымыз сондай қиын қыстау кезеңге түсті. Бірінші бапты мемлекет дәлелдеп шықты. Азаматтың қай жерде болмасын өмірі қымбат мемлекет үшін. Сондай келіссөздер жүргізіліп, жусан деген операция бір сәтте бола қойған бір нәрсе емес, бірнеше айлап оның да үлкен бір процестерден өтіп барып ортаға бір нәтиже шықты. Сондықтан олардың қазір мемлекетке деген ризашылығы шексіз деп айтуға болады.